Қазақстандық әскери қызметшілер Мәскеуде өтетін әскери шеруге дайындықты бастап кетті. Екінші дүниежүзілік соғыстың 75 жылдығына арналған шараға еліміздің әскерилері ресейлік тараптың шақыруымен қатысады. Қазіргі уақытта үш жаяу шеру есебі құрылған. Атап айтқанда олардың екеуі десанттық шабылдаушы әскерлер бөлімшелерінің құрамынан, біреуі құрлық әскерлері әскери институтының үшінші курсанттары. Дайынды карантиндік шараларда қатаң сақтай отырып жасалып жатыр, деді Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі. Шеруге қатысатын әскери қызметшілер жеке құрамынан оқшауланған, оларға бөгде адамдар мен туысқандарының баруы шектелген. Являясь внуком ветерана Великой Отечественной войны. Мен Ұлы Отан соғысының ардагері Балғынбаев Айдарбай Наурызбайұлының немересімін. Десанттық шабылдаушы әскерлері арасындағы салтанатқа қатысу үшін қатаң іріктеуден өтіп, Мәскеуде өтетін жеңістің 75 жылдығына арналған шеруге қатысатыныма қуаныштымын. Әскери қызметшілер үшін бұл жалпы жеңіс үшін қасық қаны қалғанша шайқасқан батырларға алғыс білдіру және құрмет көрсету мүмкіндігі деп білемін.